Аптечка керек, мынау бәрі керек. Ой, ана жақпен өте алмайды екенбіз ғой. Вот тупизм. Башқа кетті. Ер, аналар көрдіңіздер ма? Мен не беремін? Ема, достар, не тірлік мынау? Ассалаумағалейкум, достар, сіздермен бірге мен Дәке. Достар, бүгінгі видеода мен мына ауып және мынау жаңадан персонаж шықты. Атын ұмытып қалдым, Лусио ма, в общем. Сонымен солармен топ-1 ала аламын ба деген видео түсіретін боламын. Егер сіздерге видео ұнаса, лайк басып, коммент жазып және арнаға тіркеліп кетейік. Ал ендеше бастаймыз. Ал достар, Калахари картасы түсті. В общем, қазір код, ана командный пунктқа түсеміз. Және тез-тез нені іздейміз, анау жаңағы не еді? Ауып іздейміз, жаңадан шыққан оружие. Ема! Жесткий ғой мынау. Роднойлар, мен обновление болғаннан кейін бірінші рет рейтинг ойнап отырмын. Және доскам менің толмапты. Е, мощный, мощный. Е, не дейді құрсын. Керек ауып топ. Кәне, ауып бар ма, ауып бар ма, аптечка керек, мынау бәрі керек. Ой, ана жақпен өте алмайды екенбіз ғой. Вот тупизм. В общем, пацаны, маған ауып керек, ауып тез тез табамыз, ауыпты іздейік. Міне парам, в общем, бір бөле. Стас. Нормально ближний бойға. Анандай бір бөле, короче. Ана жақта ауып бар ма? Іздеп көрейік. Мына жақта мына броник анау керек емес маған. Ой, қопал. Мынау не, мынау плазма автомат оқты алып аламыз. Мынау не, мынау Томпсон. И по идее Томпсон жестко өтіп беремін. Адам, адам, адам. Уа, стена. Анада по идее қылпазак. Дашқа кетті. Ер, аналар көрдіңіздер ма? Тек басқа ғой. О, не үшін қолдап тұрсың? Жаңа жестко. О, әке. По идее, әке мен не беремін? Ема, достар, не тірлік мынау? Ауып таппай жатып өлтіріп тастады ғой. В общем, достар, екінші катка бастаймыз. Ал ендеше кеттік. В общем, пацан, екінші катка кетті. Так, и мынаны таң қала беремін өзім көрген сен бар емес пе? Дом босап түсем ба деп қоямын. Е, егер достар жаңағы не Гаренан істеген мощный болса, лайк бас, мен бағалап кетейік. О, опа. Мә, боттан не өлтіремін тұрмын. Ботты, достар. Қақ кетіп қалды жаңағы. Кейін ол мені өлтіріп тастады. Хед қойсын, хед. Ойна шымшықтар да бар, аналар, оны көңіл бөлмей ақ қойыңыздар. Мына жақта ауып жоқ па не? О, Винчестер или МТФ. Сол норм. Мына жақта аналар не жоқ па не? Аук. Анау килл ғой, в общем. Криса. Ай, йо, хед бермей алдым да. А то жестко хед беріп. Ой, ё-моё. Походу, мына ақта бар жаңағы мен атқан. Соны өлтіріп тастап болу керек. Бірінші аптечка қолданайыншы. О, адам жүр, адам. Ема, ема, ема. Ема. Хедшотын беріп тұрады ғой маған. Келе ана раз-на-раз. Это раз-на-раз екен ғой, кішкене қуамын аны. Барды мына. Крисовать етіп кеттім ба? Бірақ маған крисовать етіп кетсе білмеймін. Не мына жақта ауық жоқ қой. М500 бе хедшот берсем, Ранолека лайк басып, коммент жазып кетесіздер, давай ма? Артта адам бар екен, артта адам бар екен. Енді стена жоқ. В общем, Ранолека М500 бен пистолетпен хедшот берем. Сіздер болса арнаға жазылып, о, болды, Ранолар хедшот бердім, хедшот бердім. Болды, арнаны тіркелесіздер, сөздеріңіз ұрыңыздар енді. 106 хедшот бердім. Енді тағы көрейік. Ема! Демалсайды ғой. Демалсайды ғой. Аук, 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 давай, давай, аук көрме. Ой, я, аук жоқ қой, Ранолар. Қасымда адам жүр. Тихо сидим. Ема, Ранолар пинг ұстап қалды. Короче, топ 1 ала алмай жатырмын. Өлтіріп тастады ғой. Ай, пацаны, енді үшінші каткаға кеттік. В общем, пацаны, үшінші катка уже топ 1 ала алмай жатырмын. Жаңа просто пинг ұстап қалды, қазір ұстап тұрмын, 612 болып неғып екенін білмеймін. Короче, пацаны, командный пунктқа түсеміз. Егер сол ауық тапсақ, смело бұл топ 1 алып кетеміз. Ё-моё, топ 1-ді. В общем, қасымда дуо жүр. Ауық па? Ауық емес. Пацан, 999, на, даю болып кетті. Сіздер сол 5 еткен болса, сіздерді мен қолдап кетейік. Адам, адам. О, қопа. Е, стена қойылмай алды. Хедшот, вообще хедшот. Порвал. Ой, мені өлтіріп тастапты ғой. Короче, пацаны-ка, мына жақта мені пинг ұстап отыр енді, ранг отрядтан ойнаймыз. Кім айтты, тек қана рейтингте деп топ 1 алу. Короче, пацаны-ка, рангтан ойнаймыз. Чё-то мына жақта мен таппай жатырмын ауық, ал ауық та алып алайын. Ой, міне раннылар, ауық, көптен күткен ауық. Қазір осымен жесткий, жесткий хед, мынау Горизалин деген. Там не шығады там Гарена. Әне раннылар. Бірінші килл. Дайын. Ема, достар, пинг ұстап қалды, пинг ұстап қалды. Без обиды, I'm sorry, I'm sorry. Аука, рано бір килл жасадым, осымен топ 1 алсам, лайк бас, смело каналға тіркеліп және жас комментарий жазып кетесіздер, давай ма? Мен 2 килл жасасам, және хедшот берсем аукпын, давай ма, жиги. Все, кеттік, все, келістік, келістік, келістік. Все, смело, дяха. Не керек ана тез жүгіретін, сәпиеме. В общем, пацаны-ка, тез-тез хедшоттарын бердім. Ой, қорықпа, құлап түстім ғой ма? Тағы құлап түстім. Қазір стенка артында адам болса. Е-мое, жестко, жестко. Не, окей. О, пацаны, все, хотят, хотят. Лайк басайық. Ой, қопа. Ей, күйеуімді ұрлап алды. Ема, енді атайын деп жатыр едім. Шын, пацаны, міне. Шын, соңғы раунд, соңғы раунд. Қазір, пацаны, егер екеуін хедшотпен өлтірсем, бұйырып тұрса, жаз, комментарий жазасыздар. Мен крысовать етіп барайын. Иә, иә, крысовать етіп жүрмін, болды, болды. Ой-ой. Қоя, аптечка қолданайық. Құлақ. Хеннесси, Хеннесси, танцевать уже больше нету сил, нету сил. Мы словно с тобой на Ибице, Ибице. И этот миг